Қайырлы күн. ТДК 42 телеарнасының тікелей эфирінде күндізгі жаңалықтар. Студияда Айдана Мәуленқызы. Мәжіліс аясында экономика министрі үкімет бюджет тапшылығын жабу үшін ұлттық қордан берілетін трансферттерден бас тартуды жоспарламайтынын айтты. Қазір ведомство мамандары жаңа салық кодексін әзірлеуде. Сапалы салықтық әкімшілік бюджет тапшылығын жабу керек. Осылайша, билік 900 миллиардқа жуық қосымша табыс тартуды жоспарлап отыр. Өздеріңізге белгілі болғандай бюджет тапшылығы жоспарланған. 2025 жылы ел бюджетінің тапшылығы 4 триллион теңге немесе жалпы ішкі өнімнің 3% деңгейінде болжанып отыр. Бұл ретте ұлттық қордан берілетін трансферттер 3,16 триллион теңге болмақ. Президент жолдауда айтқандай, ұлттық қордың қаражаты бірінші кезекте біздің мемлекетіміздің мүдделеріне қызмет ету керек. Және шетелдік қаржы институттарына қызмет көрсетуден гөрі стратегиялық мақсаттарға жету үшін пайдалануы тиіс. Экономика министрі мойындағандай, триллиондаған теңге, яғни миллиардтаған доллар квазимемлекеттік сектор компанияларына бос жатыр. Бұл ретте шенеуніктер қайтадан ұлттық қордан ақша алғысы келеді. Сонда шенеуніктер бюджет тапшылығын қалай толтырмақ? Экономика министрі мойындағандай, салығы өсуі әбден мүмкін. Завод фабрикада бізде жоқ қой, қалай жабуға болады? Бюджет тапшылығы ең алдымен жаңа салық кодексіне қосылғаннан кейін жаңа айтылған шаралардың нәтижесінде бюджетке қосымша кірістер түседі. Екінші жаңағына салықтық әкімшіліктендіру дейміз, осының жаңағы тиімділігін арттыра отырып, біз тағы да салық түсімдерін көбейте аламыз. Жаңағы айтып атылған қосымша жаңа салық, пайдаға салынатын салық жаңағы көбейтіледі кейбір салаларға. Сол арқылы да түсімдер түсетін болады. Ұлттық компаниялар ұлттық экономиканың бәсекелестік артықшылығына айнала алмады, дейді депутаттар. Керісінше, квазимемлекеттік сектор жыл сайын бюджет пен ұлттық қордан субсидияланады. Соңғы 10 жылда ұлттық компанияларға 34 миллиард доллар берілген екен. Кейбір сараптамалық бағалауларға сәйкес, Қазақстан экономикасындағы квазимемлекеттік сектордың үлесі бақандай 60%-ға жеткен. Ал дамыған елдерде бұл көрсеткіш 15%-дан аспайды. Бұдан басқа жыл сайын металлургиялық және автомобиль компанияларына салықтық жеңілдіктер беру салдарынан мемлекет шамамен 4-5 триллион теңгені жоғалтады екен. Экономика министрінің айтуынша, олар қазандық иелеріне, яғни олигархтарға үлкен жеңілдікпен несие бергісі келеді екен. Дәлірек айтсақ, оларға несие 15 жылға беріледі. Ал бюджет шығысы болса, қазірдің өзінде 17%-ға жеткен, және ол жыл сайын өсіп келеді. Соның кесірінен бюджет тапшылығы да азаяр емес. Оны толтыру үшін шенеуніктер не істемек? Қай жерде көбейтеміз деп отырмыз. Мысалы, банктер қаржы нарығында, құнды қағаздар нарығында шығып, мол пайда тауып жатса, біз сол пайдадан көбірек салық аламыз деген ниеттеміз. Егер ойын бизнесі бар, құмар ойындар бизнесі бар, ол жердегі табысына салығын көбейтуді көздеп отырмыз. Ал басқа салықтарды біз өзгерткен жоқпыз. Тәуелсіз экономистердің пікірінше, ұлттық қордан түскен ақша ағымдағы әлеуметтік төлемдер мен тұтынуға жұмсалады, яғни жыл сайын бекер жиілініп кетеді. Бірақ инфрақұрылымды дамытуға, білім беруге, инвестицияға салынбайды. Дамыған елдердегідей жағдайды бизнес арқылы түзетуге болады, бірақ жоғары базалық мөлшерлеме бизнесті дамытуға мүмкіндік бермей отыр. Бауыржан Шайхметов, Медияр Ильясов, ТДК 42 телеарнасы, Елордадан. Батыс Қазақстан облысының әкімдігінде аймақ басшысы Нариман Төреғалиев су тасқынынан зардап шеккен тұрғындарға арналған жаңа баспана салуға атсалысқан кәсіпкерлерді марапаттады. Қара суық түспей халықты 42-ке дейін жаңа үймен қамтамасыз етуде олардың сіңірген еңбегі зор. Осы ретте компания өкілдері құрылыста туындаған қиындықтармен бөлісті. Биылғы су тасқыны Қазақстанда соңғы 30 жылда орын алған ең ірісі. Төтенше жағдай кезінде бірнеше облыс зардап шеккен болатын. Бар жиғанынан бір күнде жұрдай болған халық панасыз қалды. Батыс Қазақстан облысында топан судан зардап шеккендерге арналған 775 жаңа тұрғын үйді салуға 58 компания жұмылдырылды. Бүгінде уәде еткен баспаналар құрылысы уақытылы аяқталып, халыққа ұсынылып отыр. Осы іске еңбегі сіңгендерді аймақ басшысы Нариман Төреғалиев арнайы марапаттады. Осы барлығымыздың бірлесіп атқарған жұмысымызды үкімет бағалап жатыр. Қанат Шарлапаев деген өздеріңіз білесіз ғой, қардия бекпе кеуірді, сол кісі би деп айтты. Мен қай облыста болмасын құрылысты қарап жүрген азаматпын, бірақ Батыс Қазақстан облысындағы жігіттер айтты, уақытында бітіреміз деді, сол сөзде тұрды. Біріншіден, екіншіден үйлердің бәрін сапалы жасады деді. Енді соны
Зашаған кентінде 10 үйдің, Қаратөбе ауданы Қоржын ауылында 12 үйдің құрылысын салуға атсалысқан компания башысы Тілек Қанатұлы да атаулы марапатқа ие болды. Оның айтуынша, құрылыс жұмыстары мамырдың 9-ы басталып, тамыздың 25-і күн аяқталған. 109 күндік еңбектің артында біраз қиындықтармен де ұштасыпты. Қоржын ауылына өте көп мөлшерде су келуіне байланысты, Қоржынға басына қатынас қиын болды. Жер жаңады, су мол мөлшерінен су жері қатты езіліп кетті. Біздің апарған материалдарымызбен қатынас қиын болды. Жіберген КамАЗды айтамыз, материал тиіп жіберген КамАЗдар 4 күн бойы қоржында жатқан кездерде болды. Министрліктен бастап облыс әкімдіктері бар, аудан әкімдіктері бар. Барлығының жаңағы ұйымшылдығымен, солардың жаңағы қолдауымен, біздің өзі құрылысшылардың арамызда жұмысшыларымыз бар, солардың барлығын бірігіп атқарған еңбектің жемісі деп білемін. Сапалы үйлердің сақтандыруы да бар. Тасқыннан зардап шеккендерге жаңадан салынған тұрғын үйлерде компаниядан 2 жылдық кепілдік қарастырылған. Ахмет Ғалла, Марлен Искалиев, Асылбек Абекенов, ТДК 42 телеарнасы. Сырым ауданында мәдени спорт кешен ашылды. Жаңа ғимарат Тоғана сауылының тұрғындарына қуаныш сыйлады. Мәдениет ошағының ашылуына облыс әкімі Нариман Төреғалиев қатысты. Толығырақ тілші материалында. Бұл күнді Тоғанас ауылының тұрғындары асыға күтті. Елді мекенде жаңадан мәдениет ошағы ашылды. Бұрындары осы ауыл Правда совхозы бол, кезінде совхоз бидай егіп, атаға күллі одаққа танымал еді. Елді мекенде үлкен мәдениет үйі жұмыс істеді. Барлық әнші артистердің концерттерін тұрғындар тамашалады. Құлдырау жылдарында ғимараттың тозығы жетіп, мәдениетке тиісті көңіл бөлінбеді. Совхоздың енді сол қалпына келтірмегенмен де соған тырысып бағайық. Жақсартып осы ауылды жөндеуге кірсек деп айтқым келеді. Сондықтан келесі жылы мына тұрған жаңа кіреберістен жолды мен қазір тапсырма бердім аудан әкіміне. Келесі жылға қосыңыздар, мына жолды жасауымыз керек. Центральный көше балдардың мектепке баратын жері, мәдениет үйіне келетін жері. Орталықта жақсы жол болсын. Мәдени спорт кешенінің аумағы 800 шаршы метрге жуықтайды. Спортпен шұғылдану үшін үлкен спорт зал мен өнерпаздардың өнерін тамашалайтын мәжіліс залы бар. Тоғанас ауылындағы мәдениет спорт кешенінің құрылысы 2023 жылы басталды. Ғимарат ауылым алтын бесігім бағдарламасы аясында салынды. Жоба құны 343 миллион теңгені құрайды. Тоғанас ауылында 104 түтін бар. Елді мекенде 460 адам тұрады. Шолақ аңқаты ауылдық округінің орталығында ашылған жаңа ғимарат тұрғындардың көңілінен шықты. Ауылдық ағайын мәдениет ошағы ұрпақ сабақтастығын қалыптастырады деп сенеді. Жаңа ғимарат жастардың бос уақытын тиімді пайдалануға, тұрғындардың өнерін шыңдауға мұрындық болмақ. Көп жылдан бері осы ауыл тұрғындарының мәдениет шаралары өткізетін орын болмай, шолақ аңқаты ауылдық әкімі ғимаратында бір үлкен кабинетте өткізіп жүрген болатын. Ауыл тұрғындарын деген атынан мен деген аудан әкімшілігіне рахмет айтқым келеді. Себебі деген көптен күткен қуанышқа бүгін қол жеткізіп отыр. Енді осы кешенде жастарымыз тек қана мәдениет саласы емес, спортпен де айналысуға мол мүмкіншілігі бар. Қазіргі таңда Сырым ауданында 14 мәдениет ошағы тұрғындардың игілігі үшін жұмыс істейді. Ажар Хамитов, Азат Сәрсекеев, Нұрлан Шамгонов, ТДК 42 телеарнасы. Оқушылар қауіпсіздігі басты назарда. Қазіргі таңда Атыраудағы 158 мектеп қалалық полиция басқармасының жедел басқару орталығына тіркелген. Бұл жоба осыдан 2 жыл бұрын басталған болатын. Атыраудағы Әбіш Кекілбаев атындағы білім ордасында орналасқан монитордан ауладағы қимыл қозғалысты көруге болады. Ал ішкі жағдай мектеп басшылығының назарында. Онда сыныптардағы сабақтың өту барысы кітапхана, асхана көрінеді. Осындай барлық қауіпсіздік шаралары қарастырылған және сонымен қатар мектебіміз толықтай камерамен қамтамасыз етілген, бейне камералармен. Оның 56 камера бар, оның тең жартысы іштікі, тең жартысы сырттікі. Одан бөлек 20 камера мектеп кабинеттерімен қамтылған. Яғни барлық мектептің іші сырты түгелдей бейне камералармен қауіпсіздікпен қамтылған. Мектеп дәлізіндегі мына тұрған қызыл қондырғы дабыл түймесі. Бүгінде осындай құрылғы облыстағы 150-дей мектепте қондырылған. Соққанда 3-4 минутта келеді уже. Міне, кетті.
Дабыл түймелер бойынша бізде былтырдан хабарламалар да түсіп атыр. Ол енді көбінесе жалған ақпарат болып келіп атыр. Бірақ каждый түсіп отырған бір хабарлама қандай дабыл түйе болсын, я бірде бір мәлімет түсіп отырған бойынша мектепте міндетті түрде біздер атқарамыз. Хабарлама түскен уақытта жел басқару орталығының қызметкерлерімен, кезекші бөлім қызметкерлерімен міндетті түрде жақын жүрген манда жүрген экипаждар, учаске инспекторлар жіберіледі. 5 минут, 7 минут ішінде дереуде жеткізу керек. Осындай дабыл түймелерімен бейне бақылау камералары аудан орталықтарындағы мектептерге де орнатылған. Руслан Құмар, Айбек Қуандығұлы, ТТК42, Атыраудан. 10-қыркүйектен бастап Орал қаласында электр энергиясына жаңа тарифтер енгізілді. Бағаның өзгеруі жергілікті тұрғындарды алаңдатып отыр. Бұл олардың қалтасына ауыр салмақ түсіруде. 10-қыркүйектен бастап электр энергиясына жаңа тарифтер күшіне енді. Батыс энергоресурс жауапкершілігі шектеулі серіктестігі өкілі берген ақпаратқа сәйкес, тұтынушылардың барлық санаттары үшін электр энергиясының бөлшек бағасы қосылған құн салығынсыз 1 килобайт сағат үшін 25,114 теңгені құрайды. Салықты ескере отырып, тариф 1 килобайт сағат үшін 28,116 теңге болады. Повышение тарифа Батыс энергоресурсы. Батыс энергоресурс тарифті 6,6% көтерді. Қосылған құн салығымен бірге барлық тұтынушылар үшін жаңа тариф 28,6 теңгені құрайды. Сонымен қатар жеке тұлғалар үшін 26,44 теңге болады. Қазіргі уақытта халықтың 80% бірінші санат бойынша төлем жасайды. Тарифтің өсуі жеткізушілер бағасындағы өзгеріске байланысты, бұл электроэнергиясын сатып алу және тасымалдауды қамтиды. Бағаның өсуі тұрғындар арасында наразылық тудыр. Қала халқы жаңа тарифтің бұрынғыдан, яғни 26,140 теңгеден едәуір қымбат болуы қалтаға ауыр салмақ екенін айтады. Ужасны. Біз зейнетақыдан зейнетақыға дейін өмір сүріп жатырмыз. Мұндай өзгерістер бізге қажет емес. Итаке осы недавно көтерді ғой. Светті да көтерді. Сосын суды көтерген білем. Су, свет, газды да көтерген сияқты, по-моему. Осы жаңа жылдан кейін көтерді. Жаңа тариф бойынша төлем жасауда халықты қолдау үшін қандай шаралар қабылданатына әзірге белгісіз. Ахмет Ғалам, Альбина Жекенова, Айболат Жағыппар, Александр Грабрев, ТДК42 телеарнасы. Хромтау аудандағы кәсіпорынға қоршаған ортаны ластаған үшін 3 миллиард теңгеге жуық айыппұл салынды. Прокурорлық тексеру барысында хром кенін өңдеумен айналысқан Восход Хром жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қызметінде бұзушылықтар анықталды. Компания 2022 жылы міндетті экологиялық рұқсатсыз жұмыс істегені белгілі болды. Бұл үшін табиғатты қорғау прокуратурасы кәсіпорынға 2,9 миллиард теңгеден астам айыппұл салды. Кәсіпорын заңгерлері бұл қаулыға шағымданғанымен сот оны күшінде қалдырды. Атмосфераға 52 тоннадан астам ластаушы заттардың шығарындылары, сондай-ақ жалпы 395 мың тонна көлемдегі орналастырған ірі кесек және шламды байту қалдықтары нормативтен жоғары, яғни заңсыз деп танылды. Орал қаласында отбасы күніне орай көңілді сөре жарысы өтті. Мектепке дейінгі мекемелерден 12 команда қатысқан іс-шара балалар мен ата-аналар үшін нағыз мереке болды. Іс-шараның мақсаты отбасы бірлігін нығайту, балаларда командалық рухты дамыту және салауатты өмір салтын насихаттау. Толығырақ алдағы бейнематериалда. Елімізде қыркүйектің 2-ші жексенбісінде отбасы күні атап өтіледі. Осы мерекеге орай ұйымдастырылған көңілді сөре қатысушылары үздік атану үшін сайысқа түсті. Ұйымдастырушылар мұндай жарыстың 2-ші жыл қатарынан өткізіліп отырғанын атап өтті. Ең алдымен қалалық іріктеуден өткен үздік 12 команда қатысуда. Бүгінгі таңда осы көңілді сөре жарысына барлық отбасы, барлық өздерінің бөбекжай балаларының бөбекжай командасы атынан намыстарын қорғауда. Қазіргі таңда осы іріктеуден өткен 12 команда үздік финалға жолдама алатын болады. Алаңда жиналған балалар түрлі жарыстарға қызығушылықпен қатысып, ал ата-аналар олардың белсенді қолдаушысы болды. Ең біріншіден отбасы күнімен барлық көрермендер құттықтаймыз. Отбасыларға береке берсін, бізге сәттілік болсын, былтырғы жеңімпаздар жолымызға берсін деп тілейміз. Отбасы күні құтты болсын. Жарыстың үздік қатысушылары дипломдармен, медальдармен және кубоктармен марапатталды. Амина Мақсотова, Олег Писаренко, Аймұрат Жағыппар, ТДК42 телеарнасы. Қадірменді телекөрермен, бүгін сағат 19:30-да айтарым бағдарламасы тікелей эфирде өтеді. Әріптесім Айнұр Төлеуғалиқызы әскери күзгі науқан жайында сөз қозғайтын болады. Дәл осы сағатқа келіскен ақпараттар легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Эфирде амандықта жүздескенше.